Жеміс сапар өзінің жалғасын тауып, жақында Ресейдің Қазан қаласына барып, Ислам университетінде болып қайтты, Мәскеудегі Ислам университетінде болып қайтты. Барғандағы мақсатымыз шетелде сырт жақта оқып жатқан, әсіресе діни оқып жатқан өзіміздің студенттеріміздің қал жағдайын білу, діни басқарманың істеріп жатқан жұмыстарын айтып өту. Бұл жердегі оқу орындарымен меморандум қол қойылды. Мысалы, Қазандағы Ислам университетімен оқып жатқан студенттердің үлгерімі, жаңағы басқа бір топтарға, басқа бір ағымдарға кетіп қалмауы туралы екі жақты ақпарат алмасып отыру мақсаты. Біз ол жердегі оқып жатқан студенттерімізге бей-жай қарамаймыз. Шетелдегі студенттермен бізде байланыс болмаған еді. Қазір, Құдайға шүкір, студенттердің барлығымен байланыс бар. Олардың ішінде жаңағы студенттердің басшысын сайлап кеттік. Болашақта діни басқарма конференция өткізуге жатырмыз. Соған ала жаса шетелде оқып жатқан, діни оқып жатқан студенттердің басшылары да шақырылатын болады. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Мінекей Қазақстандық делегацияның құрамында Қазан қаласына да келіп жеттік. Археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде қарағанда қаланың тарихы 1000 жылға созылады. Бүгінде Қазан қаласы Ресей Федерациясының мәдени, экономикалық және саяси орталығы болып табылады. Қазан қаласы мен Қазақстанды көп нәрсе байланыстырады. Абай атамыздың есімін шығыс түркі халықтарына таныттырғанда осы Қазан қаласы, яғни Абай Құнанбаевтың көптеген өлеңдер жинағы осы қалада басылып шыққан. Қазақ пен татар тамыры бір түркі халықтары. Содан ба, тілімізде ұқсастық көп. Екі ел халқының басым көпшілігін мұсылмандар құрайды. Екі ел де көп ұлтты, бірлікке ұмтылғыш. Қазан қаласына келер болсақ, 1,5 миллион тұрғыны бар. Татарстан мемлекетінің астанасы. Ресей Федерациясының үшінші астанасы деген де аты бар. Волга өзенінің сол жағалауындағы ірі порт орталығы. 2005 жылы 1000 жылдық тарихы атап өтілді. 2014 жылы туристік тартымдылығы жөнінен Еуропада 8-ші орынға табан тіреген. Қала ескі және жаңа бөліктерден тұрады. Көшелерін аралығында Еуропада жүргенде әсер аласыз. Әсем ғимараттар, Қабан көлі, Қазан пішіндегі неке сарайы, орталық мешіт қалаға ерекше рең беріп тұр. Қазан қаласына келген туристердің алдымен табан тірейтін жері ол Қазан Кремлі. Бұл былайша айтқанда Мәскеу Кремлінің көшірмесі. Мұнда Татарстан Республикасы президентінің резиденциясы, Татарстанның ұлттық орталық музейі және Қазан қаласының бас мешіті, Құл Шариф деп аталатын бас мешіті орналасқан. Қазанның бұл орталығын бір күнде аралап шығу мүмкін емес. Ұлттық мұражайының өзін таң қалып, тамсанып, тамашалай беруге болады. Негізі, төрт мұнарасы бар Қазанның бас мешіті 2005 жылы пайдалануға берілген. 40 мың жанның қатысуымен қайырымдылық негізінде салынған. Құлшылық орны 1,5 адамға есептелгенмен, ішімен сыртын қоса есептегенде 10 мың адам бір уақытта намаз оқи алады. Құлшылық үйін аралап көрген соң, исламның осы өлкедегі тарихы туралы сыр шертетін арнайы мұражайын араладық. Ол Поволжьедегі мұсылман өркениеті. Бұлғардан Қазанға дейін және ислам қазіргі заманға дейін деп аталатын үш бөлімнен тұрады. Мұндағы интерактивті Құран назар аудартпай қоймайды. Мұнымен қасиетті кітаптың бірнеше парағын ашып оқи аласыз. Мешіттің төменгі қабатында орналасқан мұражайды аралап болған соң сыртқа шықтық. Қазақстандық делегация Татарстан мұсылмандары діни басқармасына барды. Басқарма төрағасының орынбасары Рүстем Хазрат Хайрулин қазақстандық меймандарды жылы шыраймен қабылдады. Алғаш сөз алған бас мүфтидің кеңесшісі Қуат Раев жемісті сапардың мәні мен маңызын баяндады. Басты мақсат шетелде оқитын жастарды көзінің тасасынан тыс қалдырмау, оларға дұрыс бағыт-бағдар беру арқылы жат ағымдардың жетегінде кетуден сақтандыру. Мұнан соң Алтынбек Ұтысханұлы сөз алып, жастар саласына мол көңіл бөлінетінін айтты. Бүгінгі таңда бас мүфтиіміз, білесіз, өзі жас, бізде мешіттерге келетін жамағатта жастар. Сол үшін жастармен жұмыс жақсы істеу үшін біздер жастар бөлімі ашылды.
менде жалпы бөлім деген бөлім бар, және ғаламтор, интернетпен жұмыстар бар, сонымен бірге жастар бөлімі. Жақында әйел-қыздар секторын аштық өзі, біздің жастар бөлім жанында қыздармен жұмыс істеу. Онда да бір адам алдық. Жоспар программа жылдық. Ай сайын не істейміз, мысалы. Январда не істейміз, февралда не істейміз, мартта, апрельде, майда. Январда, мысалы, жетімдерге көңіл бөлуіміз керек. Ол үшін не істеуіміз керек, жетімдерді бар қыдыртамыз, тауға апарамыз, оның көңілін аламыз. Даже фильмдер жақсы көрсетеміз, ол фильмдерге апарамыз. Сосын кейін кішкене арасында дінді де насихаттаймыз. Рамазан айларында, мысалы, супермаркеттердің алдында тұрып, су, құрма таратамыз. Жастар деп жазып аламыз, желетке киіп аламыз. Жастар бөлімі Дианеттен. Бесплатно андай сулар, құрмалар таратамыз. Құрбан айттарда ет таратамыз, мысалы. Наурыз бар, білесіз да, Наурызда. Наурызда біздер күрестер, футбол, мысалы, жарыстар өткіземіз. Мүфтиіміз Камил Хазіретті, біз қазір Мәккеде, ғұмреде, біздің ішім дұғалар қалалар, Алла тілі олардан разы болсын. Алхамдулиллах Роббил Аламин. Һәм шуңа күрә біздің де сіздің баш мүфтиігізге сәлемлерін жеткерегіз, Алла тілі бәрекетлерін, ұмышларын берсін. Шын, сізді сәферде қонақта болдық, көрдік Қазақстан мүфтиі, мүфтияты Диянаты нешек ұшылы, Алла тілі ұмышларын берсін, көп нәрселерін. Біз сізден үйренеміз, сізден алабыз, һәм шуңа күрә Алла тілі сізлерге ұнышларын, бәрекетлерін насып етсін. Бізге жеңіл, Алланың рәхмәті белән, бізде 1500 мәшет, шушы 1500 мәшет алар 48 мұхтасибатқа, яғни районға бөлінген. Бізде Алланың рәхмәті белән 10 мәдрәсә, һәм бір Россия Ислам университеті, қайсыны сіз көрдегіз. Когда я был у вас в гостях, я спросил, а могу я взять книгу? Сіздерді кітап шығару, тарату ісі барынша жолға қойылған байқадым. Онымен ірі ғалымдар айналса да. Бізде осындай сауапты істерді жасағымыз келеді. Жақында діни кітаптар шығармақ ойымыз бар. Біздің 1000-ға жуық мешітімізде діни курстар жұмыс істейді. Болашақта 10 медресемізде біркелкі оқу бағдарламасын енгіземіз. Ислам Болгар академиясы ашылғалы жатыр. Бұйыртса, магистратура және аспирантура бойынша дін ғалымдарын дайындаймыз. Ханафи мазхабы бойынша оқытамыз. Қазір мысалы светский университеттерде, мысалы бізде Алматыда, Астанада, Павлодар, басқа облыстарда жақсы-жақсы мысалы информатиктер бар, интернетті жақсы білетіндер бар, блогерлер бар. Олар ана стипендияны алғаннан кейін біз не айтамыз, соны істеуге дайын тұрады. Біздер оған аламыз да, мысалы жақсы блогерлерге қазір жастардың көбі не деп отырады? WhatsApp, ВКонтакт, шаттардан нелерде. Соның аналарға біз не береміз? Ақпарат береміз. Алтынбек Ұтысқанұлы Қазан қаласында 217 қандасымыздың теологиялық факультетте оқитынын айта келе, бұл елдің діни басқармасымен тығыз байланыс орнату қажеттігін алға тартты. Кездесу қорытындысында жемісті сапар жобасының мүшелері ислами жоғарғы оқу орнына баруға рұқсат алды. Всем мусульманским образованием. Біз медреселерімізде үнемі имамдардың білімін жетілдіру курстарын ұйымдастырып тұрамыз. Бізде діни білім алу мына жүйе бойынша жүреді. Алдымен 9 медресенің бірінде дәріс алады. Оны бітірген адам ғана Ресей Ислам институтына қабылданады. Ары қарай магистратурада оқуына болады. Аспирантура жағы да бар. Ежегодный. Мінекей құрметті телекөрермен, біз Қазан қаласындағы Ресей Ислам университетіне келдік. 1998 жылы ашылған бұл жоғарғы оқу орнында бүгінгі күні 1200-ге тарта студент білім алады. Оның ішінде 217 қазақстандық студенттер бар. Енді жоғарғы оқу орнының ішіне кіріп, білім жүйесімен таныссақ. Университетке кірген бойда кітапханасын аралап көрдік. 25 мың әдебиет қорымен жабдықталған білім ошағы студенттердің жиі бас сұғатын жері. Мұнда ислам, әдеп, көркем мінез, сабырлық, садақа және тағы да басқа тақырыптарды қамтыған туындылар бар. Ислами кітап қоры жөнінен Ресей бойынша бірінші орында. Данная библиотека, которая находится в стенах Российского исламского университета, является самой большой. Бұл исламға байланысты Ресейдегі ең алып кітапхана. Тек біздің емес, өзге де жоғарғы оқу орындарының студенттері келіп оқи алады. 1000-ға жуық тәлімгер кітапханадан керегін алады. Олар үшін есігіміз айқара ашық. Тағы 300 студентіміз дистанциондық жүйе бойынша оқиды. Кітапты үйге алып оқу жағында қарастырғанбыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілдері алдымен аталған жоғарғы оқу орны проректорымен жүздесті.
Татарстан халқымен осыны көне дәуірден бері араласып, бір түркі халықтардың ішінде тілімізде, дінімізде, салт-дәстүрімізде, жүрегімізде бәрі бір халықтарымыз. Сондықтан біздің ең бірінші мақсатымыз екі жақты достық қарым-қатынасты нығайту. Таяу шығыста, Сирияда, Ирак жерін, Шам жерінде болып жатқан көптеген қарулы қақтығыстар, ондағы өтіп жатқан әртүрлі террористік, лаңкестік топтардың құрамында жүрген азаматтардың барлығы екендігі бәрімізге белгілі. Оның ішінде мына Орта Азияның мемлекеттерінің ішінде бар. Оның бәрі ертең күні біздің еліміздің екі жақты достастығымызға нұқсан келтірмеу керек, қауіп болмау керек. Біз жастарды діннің дұрыс жағын дер кезінде тәрбиелеп, оған дұрыс бағыт-бағдар беруіміз керек деп ойлаймын. Оқып жатқан студенттердің бір жаман жаққа орнып кетпеуіне екі жақтан бақылау алып, қадағалау алып, сол жұмысты жүргізуіміз керекпіз. Қазақ халқы әрқашан мейірман, дос халықпыз. Біздегі жастардың жұмысы қандай бағытта жүріп жатыр? Өйткені жас деген ол біздің мемлекетіміздің болашағы. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев үнемі айтып өтеді, жастар мемлекеттің болашағы. Қай елдің жастарына қарап, сол елдің мемлекетінің болашағының бар екенін білесің деп. Кездесуде жастар мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Алтынбек Ұтысханұлы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан жастарға қаншалықты көңіл бөлініп жатқанын, жүйелі жұмыстардың барысы туралы кеңінен әңгімелеп берді. Біздің муфтиіміздің Ержан Қажымалғажұлының сәлемі бар сіздерге. Енді біздің діни басқарманың ішінде көптеген бөлімдер бар. Сол бөлімдердің ішінде жастар бөлімі бар. Жастар бөлімі ашылғанына 3 жылдай болды. 2013-те ашылған. Сол жастар бөлімі бүгінгі таңда мектептерде, колледждерде, мемлекеттік университеттерде кездесулер өткіземіз. Мемлекеттік жастар ұйымдары бар. Мысалы, Жас Отан дейді, Жастар Альянс, мысалы, Студенттер Альянсы, сол сияқты басқа да көптеген 30-ға жуық ұйым бар. Солармен бірлескен түрде жұмыстар жасаймыз. В рамках теологического образования мы реализуем. Бізде 1300 адам білім алады. Қазақстандықтардың көпшілігі дистанциондық бөлімде оқиды. Арасында Нұрмүбәрәктің да студенттері бар. Бізде мемлекет стандартына сай диплом беріледі. Ислам теологиясы, экономикасы, ислам журналистикасы деген жаңа факультеттер аштық. Ислам ғылымдары бөлімінде бар. Бізде бакалавр және сыртқы оқу жүйесі де бар. Әлемді алаңдатқан терроризмге бізде алаңдаймыз. Олардың жастарымызды арба балымау үшін бірлесіп көп жұмыстар атқаруымыз керек. Біз тәнті болған тағы бір бөлім ол дистанциондық білім орталығы. Заманауи техникалық құралдарды пайдаланған мамандар жүздеген студенттің білім алу жүйесін компьютердің көмегімен қадағалап отырады. Тиісті тапсырмалар береді. 217 қазақ студенті дистанциондық негізде білім алады. Олар үшін мұғалімнің дәрістері онлайн түрінде ұсынылады. У нас в Российском исламском университете также запущено дистанционное обучение. Дистанциондық білім алыста тұратындар үшін тиімді. Мәселен, исламтану пәні бойынша алсақ, әр пәннің өзінің сабақ кестесін көруге болады. Аптаның күндері толық берілген, өте ыңғайлы. Ұстаздар студенттердің көрсеткіштерін олардың берген жауабын қарап отырып алады. Мәселен, бұл пән бойынша 100 адам емтихан сәтті тапсырған. Біз теология және әлемдік экономика бойынша да оқыталамыз. Имамдарға да арналған бағдарлама бар. Ғаламтор арқылы түрлі видео лекцияларды беріп тұрамыз. Емтихан тапсыратын кезде бізге 2-3 аптаға келсе болғаны. Қалған уақытта қашықтықтан білім береміз. Қазан қаласында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атындағы көше бар. Мұны екі ел достығының нышаны деп түсіндік. Түркі халықтары бірлесіп іс қылса, алынбайтын қамал жоқ. Передаем привет. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажұлының атынан сәлем жолдағым келеді. Біздің негізгі мақсат екі жақты байланысты күшейту. Ол бойынша екі жақты келісім шарт жасасақ. Бізден бітірген мамандар сұранысқа ие. Президент аппараттарынан бастап мектепте тағы басқа жерлерде қызмет ете алады. Бізде 80 білікті ұстаз бар, соның 40-ы діни салада. Бірнешеуі Әл-Асхар, Малайзия елдері оқу орындарының түлектері. Сіздермен бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз, арнайы құжаттарға қол қоямыз. Бұл екі жақты қарым-қатынастарымызды жаңа деңгейде көтеретін шара. Бас мүфтидің кеңесшісі Қуат Раев Қазақстанда 15 жылдығын атап өткен Нұрмүбәрәк Ислам университетінің бар екенін, әрі онда 27 мысырлық ұстаздардың дәріс беретінін алға тартты. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының атқарып жатқан істерімен таныстырды. Кездесу соңында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен Ресей Ислам университеті арасында маңызды құжатқа қол қойылды. Естеріңізге салар болсақ, бұған дейін Мәскеу Ислам университетімен де дәл осындай келісімшарт жасалынған.
Бұдан былай ислам оқу орнына түсемін деп ниеттенген кез келген қазақстан азаматы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының рұқсатын алуы тиіс. Ал жоғарғы оқу орны өз кезегінде тәлімгерлердің хал ахуалынан құлағдар етіп отыру керек. Дер кезінде қабылданған осынау шаралар қауіп-қатердің алдын алмақ. Жастар ұлт болашағы. Қазан қаласы бізді ерекше әсерге бөледі. Мешіттер мен медреселері, көркем ғимараттары, ұлттық асы және дәстүрі біздікіне ұқсас келеді. Татар халқының қонақжайлығымен де аты шыққан. Асыл дінді асқақтата білген ел бозторғай жұмыртқалаған заманның күйін кешуде. Алла ұзағынан сүйіндірсін. Осылайша сағынып көріскен қазанмен де қимай қоштастық. Ендігі бағытымыз Уфа. Мінекі құрметті телекөрмен түнделетіп Башқұртстан Республикасының астанасы Уфа қаласына да аткөлік аман-есен келіп жеттік. Уфа шахары Башқұртстанның ғылыми және өндірістік орталығы Ағеділ жағасында орналасқан. Уфада 10-ға жуық мешіт, бірнеше медресе және Ресей Ислам институты бар. Алла қаласа, сол жоғарғы оқу орнына да ат басын бұрып, ондағы студенттердің жай-күйімен танысатын боламыз. Уфа көпшілігімізге таныс қала. Шахар қоңыржай климат белдеуінің орманды дала аумағында орналасқан. Жазы жылы, қысы суық және ұзақ. Көлемі 753.7 шаршы шақырым. Ірі көлік торабы, маңызды ғылыми және өнеркәсіп орталығы. Ел халқының саны 4 миллионға жуықтайды. Уфа Салауат Юлаев атындағы хоккей клубымен танымал. Ал біз бұл шахарды Ғалия медресесі арқылы жақсы білеміз. Мінекей құрметті телекөрермен, бұл әйгілі Ғалия медресесі. Медресе 1906 мен 1919 жылдарының аралығында қызмет еткен. Осы оқу орнымен Қазақстанды көп нәрсе байланыстыра. Дәл осы оқу орнының қабырғасында Бейімбет Майлин, Мағжан Жұмабаев және басқа да қазақтың көрнекті ақын-жазушылары оқып білім алған. 2003 жылы медресенің ғимараты күрделі жөндеуден өткізіліп, ол жерде Ресей Ислам институты ашылды. Бүгінде мұнда 10-ға жуық қазақтың қыздары мен ұлдары білім алады. Абай атамыз, баламды медресеге білдеп бердім демекші, ата-бабаларымыз ұрпағының иманды, елжанды, мейірімді болғанын қалаған. Содан болар, білімінің негізін медреседе қалаған. Қазақтың ұлтжанды азаматтардың бірқатары осында білім алды. Солардың бірі Мағжан Жұмабаев. Қазақстандық делегация ақынның суреттерін тамашалады. Мұрсаль Ахметов әр туындының тарихымен таныстырды. Медресе Галия была образована 1906 году. Ресей Ислам институтының құрамында Ғалия медресесі қызмет атқарады. Кезінде Зая Камалиев медресесінің негізін қалаған. Қазір мұнда 100-ге жуық шәкірт білім алады. Ал жалпы университет бойынша 1000 адам оқиды. Қазірдің өзінде көп қазақ оқиды. Талай елге танымал тұлғаларды тәрбиелеген орын. Мағжан Жұмабаев 1910 мен 1912 жылдар аралығында оқыған. Мінекей, біз Қазақстаннан осындай делегацияның келгеніне қатты қуанып отырмыз. Лучшие сыны казахского народа учатся здесь. Куран от Аллаха. А Мухаммад, саллаху алейхи вассалям, всего лишь передатчик. И об этом Аллах Таля и упоминает в Коране. На тебе только ясная передача. И даже если бы ты захотел что-то изменить, говорит Аллах Таля, то ты такой же человек, как все остальные. Этот университет с большой, с богатой историей. Осында оқып жатқаныма қатты қуанамын. Бізде шариғатпен қатар дүниелік білімдер де бар. Оқу бітірген соң имам болмақ ойым бар. Бірақ әлі де білім алуды жалғастырсам ба деймін. Мен қазақ бауырларыммен бірге оқимын. Қазақтар тез тіл табысқыш келеді. Олармен жақсы араласамын. Алдағы уақытта Қазақстаннан көп студент келетініне үмітім басым. Қазақстан студенті Өзбекстана. Осы медреседе оқуға түстім 2013 жылдары. Орынбор қаласынан 2011 жылдары Орынбор қаласына түсіп, медресе Хусайн дейтін. Ну, азғаша айтқанда не колледж десе. Содан 2 жылды бітіргеннен кейін осында медресе Риуға келдім. Российский исламский университет дейміз. Осылай аталады. Содан енді 2013 жылдан уже 4 жыл өтті. Енді қазір 2017 жыл. Мында аннан көшіп келгенде уже екінші курсқа көштім. Көшіп енді қазір биыл уже нетеміз, бітірейін деп отырмыз 5-ші курсты. Емтихандарымызды тапсырып,
әзірленіп отырмыз. Үш, төрт жігіттей қазақтар. Бір үш қыздай мұш бар шығар. Қандай дәрістерім болғанда сабақтардың неше түрлерін нетеміз, өтеміз. Биыл Құранның тафсирін өтісіп отырмыз тоже. Ақиды, имам Ағзам Абу Ханифа, рахималлаһу тағаланың оқушыларына берген заттарын, насихаттарын соларды нетіп отырмыз, оқып отырмыз. Абай атамыздың «Біріңді қазақ, бірің дос, көрместен істің бәрі бос» деген өсиеті осы күнге дейін маңызын жоғалтқан емес. Қағиданы жадымызда сіңіргенде ғана талай биікті бағындыра аламыз. Жастармен тілдесіп болғаннан соң оқу орнын араладық. Мұнан кейін ректордың қабылдауында болдық. Мы были 15-м году в Египте были. Жемісті сапар жобасы бойынша бұған дейін Мысыр, Сауд Арабстаны, Түркия, Малайзия елдерінде болдық. Бұл жолы көрші Ресейге баруды ұйғардық. Қазақстанда діни білім беретін бір жоғарғы оқу орны, 10-ға жуық медресе бар. Отандық ғалымдарымыз да көбейіп келеді. Бүгінде шетелдегі студенттермен тығыз байланыс орнатып келеміз. Оларға жөн жоба сілтеп тұратын жайымыз бар. Жастарды діні мен дәстүрін, мәдениетін құрметтейтін ұлтжанды азамат ретінде қалыптастыру сіз бен біздің міндетіміз. Қазақстан мен Башқұртстан байланысы жақсы деңгейде. Біз ортақ Әбу Ханифа мәзхабын ұстанамыз. Сіздерден үйренеріміз көп. Сол себептен болашақта бірлесе қоян-қолтық жұмыс жасағанымыз дұрыс. Сіздерден сапарларыңыз жемісті болсын дейміз. Сәттілік тілейміз. Мағжан Жұмабаев, Бейімбет Малин, Жейінғали Тілепбергенов, Нұғман Манаев және тағы да басқа 154 қазақ зиялылары білім алған әйгілі ғалия медресесі ерекше әсерге бөледі. Уақытымыздың тапшылығынан кеңірек зерттеу жүргізу мүмкін болмады. Десек те, көрген білгеніміз алдағы уақытта көлемді мақаланың тақырыбына арқау болмақ. Уфа – сапарымыздың соңғы аялдамасы. Бабаларымыздың ізі қалған тарихи қалада болу біз үшін мәртебе. Бірлікті ту еткен Башқұрт еліне амандық тілейміз. Бағдарламамыздың соңында жемісті сапар жобасының мүшелері көрген білгенін қорытындылап 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айтты. Діни басқарма мен осы ислам институтының арасындағы келісімшарт жасадық. Келісімшарттың негізгі мақсаты шариғи теологиялық сабақ алатын жағдайда діни басқарманың рұқсатын ескеру керек екендігін сол жер көрсетіліп өтті келісімшартта. Студенттерімізге мониторинг жасау үшін қанша студенттер қабылданды, қанша студенттер қабылданған жоқ, болмаса қаншасы бітіреді, қаншасы енді оқуға қабылдану керек деген секілді. Иә, Мәскеу, Қазан және Уфадағы қазақстандық жастар алыстан ат терлетіп келген жанашыр жандардың осынау пейіліне дән риза. Студенттер үшін ағалық ақыл ауадай қажет. Жырақта жүрсе де елім деп соғар жүрегі, мейірімі мен ізгі тілегі бар иманды жастар еліміздің болашағы. Аллаға шүкір, сапар өзінің жемісін беріп жатыр деп айтыламыз. Сапардың халыққа жетуіне, жастардың түйсігіне, өзінің нұрын себуіне, дұрыс бағытқа, бағыт-бағдарға бағыттауына себепші болған әрине біздің өзіміздің қазақстандық төл асыл арна каналы болып табылады. Бұл каналдың біздің діни басқарманың арасында қойылған меморандум бар. Осы меморандум шеңберінде әртүрлі игі іс-шараларды атқарып жатырмыз. Енді асыл арна мен діни басқарманың арасындағы барлық мүдде, мақсат, қойған алдағы жоспарлардың бәрі бір болу керек. Ол еліміздің ынтымағын, берекесін, қауіпсіздігін, сонымен қатар ішкі саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету. Біздің шығарған өнімдеріміздің барлығы жастарымыздың осындай игі істерге жақын болуына ықпал етуі тиіс. Баршамызға белгілі болғандай, мұнда шетелдегі жастармен жұмыс істеу бір 2-3 жыл болды міне айналысып жатқанымызға. Бас муфтидің негізгі тапсырмасы бойынша арнайы 4 құжат қабылданғаны белгілі. Тұғырнамамыз жалпы мұсылмандардың, біздің имамдарымыздың ұстанымы, қызметкерлердің ұстанымы, жалпы мұсылманның ұстанымы бойында көрінуге тиісті нәрселер қандай болу керек деген сияқты құжаттар қабылданған болатын. Осы құжаттардың аясында біз оларға жеткіздік. Және де бас мүфтиіміздің тапсырмасымен біздің елімізде бүгінге дейін 3 жыл болды. Дін мен дәстүр жылы деп аталып, сол дін мен дәстүр жолында біздің кешегі ұмыт болған әдет-ғұрыптарымыз, салт-дәстүрлеріміз ұмыт болып қалған еді. Осылардың барлығын осы жастарымызға ұстанып жүру керек екендігін және бойларынан көріну керек екендігін, елге барған кезде басқа бір ұлттың, басқа бір елдің ұстанымымен келмеу керек екендігі жөнінде жан-жақты жеткізіп және сол құжаттарды қолдарына табыстадық. Мәскеу, Қазан және Уфа қалаларында жасаған іссапарымыздың нәтижесінде үш шаһардың айшықты жерлерін тамашалап, Қазақстан студенттерімен кездестік.
ислами білім беретін жоғарғы оқу орнымен маңызды келісім шарттар жасалды. Болашақта бірлесіп атқарар шаралардың негізі қаланды. Әрекетке қарай берекет демекші, жасалған шаруаның нәтижесі алдағы уақыттың еншісінде. Сапарымыз жемісті болғай. Жемісті сапар бағдарламасы алдағы уақытта да өзге мемлекеттерде жалғасын табады деген үміттеміз. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.